Қиын емес абақтыға жапқаның, қиын емес дарға асып атқаның, бізге қиын осылардың бәрінен өз ауылымның иттері үріп қапқаның. Рахмет, мен болдым сот мырза. Қазір үйде 4 бала шағамыз бар, кәмелетке толмаған. Атамыз бар, мүгедек, сахарный диабет, давление бәрі учетта тұрады. Өзім жалғызбын, қазір пақа. Ашыраушымыз жоқ. Дорогие казахстанцы, мы, гражданские активисты, объявляем онлайн-митинг продолжительностью в 1 месяц с возможностью продления. Призываем граждан Казахстана оказывать необходимые содействия. Мен Досмамбет Валязаттың қызымын, 4 күні үйде болды. Ауыған қойылған айып, 4 күні адам жинадың, акиматқа кірдің, өртедің, қарумен полицияға күш көрсеттің деген қаулым бізге берді. 4 баланың анасы, екі бала кәмелетке толмаған, үйде отырған ананы 8 қаңтар күні 20-дан көп полиция қарумен келіп алып кетті. Мен түсіріп алам. Кімге бермекші? Не үшін? Білмеймін. Бізге ғой, енді басқа ешкімге емес қой. Қайтарады ғой кейін. Мен аңдиды. То больничный деген тұрды да, то мен кенсті аша қарады. Мен жұмысқа барам, қайранға барам, тамаққа барам. Это проделки власти, источник которой ложь. Да это плевок в лицо народу. Это презрение демократии, свободы. Это похищение будущего у народа.